Саламатсыңдар ма? Бүгін біз математикалық сауаттылықтан бұрышқа байланысты есептерді қарастыратын боламыз. Бұл жерде біз жиі пайдаланатын формулалардың бірі кез келген көп бұрыштың бұрыштарының, ішкі бұрыштарының қосындысын табуға берілген есеп формуланы қарастырып көрейік. Ол бізде қалай еді? N азайтылған 2 көбейтілген 180 деген формула. Бұл бізде кез келген көп бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы. Ішкі бұрыштарының қосындысын табуға берілген формула. Бұл жерде N деген ол қабырға немесе бұрыш болып есептелінеді. Яғни мысал ретінде 3 бұрышты алып қарайтын болсақ, 3 бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 180 градус шығу керек екенін білеміз. Енді соны біз осы формула бойынша қалай есептейміз? N деген ол жаңа айттық қабырға немесе бұрыш. Енді бізде 3 бұрыш болатын болса, 3 бұрыштың 3 қабырғасы бар немесе 3 бұрышы бар дейміз де, яғни бұл жерде бізде N 3-ке тең болады. Сонда қараймыз. 3 азайтылған 2 көбейтілген 180 дейтін болсақ, бұл бізде 3 бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысын береді. 3-тен 2-ні азайтамыз, 1 болады, 1-ді 180-ге көбейтсек, бұл бізде 180-ге тең. Яғни 3 бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысын беріп тұр. Мысал ретінде 4 бұрыш болатын болса, 4 бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы бізде қаншаға тең болады? Ол 360-қа тең болу керек. Енді соны есептеп көрейік. 4 бұрышта 4 қабырға және 4 бұрыш бар деген сөз. N деген, яғни 4-ке тең деген сөз. 4-тен 2-ні азайтамыз, 10 180-ге көбейтеміз. Сонда бізде қараймыз. 4-тен 2-ні азайтсақ 2, 180-ге көбейтетін болсақ, мінекей бізде 360 градус шығып тұр. Дәл сол сияқты 5 бұрыш берілсе, 5 бұрыштың да ішкі бұрыштарының қосындысын анықтауға болады екен. Енді біз осы бір формуланы пайдаланып, төмендегі есептердің қарастырып көретін боламыз. Бірінші есепті қарастырып көрейік. Бұл жерде бізге былай дейді. Дұрыс көп бұрыштың бұрыштарының қосындысы, ішкі бұрыштарының қосындысы 1440-қа тең дейді. Қабырғалардың санын табыңыз дейді. Яғни мына формула бойынша есептейтін болсақ, ол жерден бізде 1440 шығу керек. Яғни дұрыс көп бұрышта бізде қанша қабырға бар деп есептейміз? N қабырға бар екен. Содан 2-ні азайтып, оны 180-ге көбейткен кезде сол дұрыс көп бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 1440-қа тең болды дейді. Енді осы жерден біз мына теңдеуді шығаратын болсақ, онда біздің есебіміз шығады екен. Ол үшін не істейміз біз? N азайтылған 2 тең 1440-ты 180-ге бөлеміз. Сонда бізде 8 шығады. Яғни N азайтылған 2-міз ол тең болады екен 8-ге дейміз. Енді мына жерден N-ді табатын болсақ, N 8-ге 2-ні қосамыз, ол 10 болады. Сонда дұрыс жауабы C жауабы болады екен. Келесісін қараймыз енді. Дұрыс, N бұрышты көп бұрыштың әр бұрышы 135 градус болса, онда қабырғалар саны қанша дейді. Екінші формуланы тағы да пайдаланамыз. Бірінші формуланы, мына формуланы пайдаланамыз, қараймыз е. N азайтылған 2 көбейтілген 180 деп есептейтін болсақ, егер мына екінші есепте N бұрышты, яғни қанша бұрыш екені белгісіз. Сонда оның ішкі бұрыштарының қосындысы шығады. Ал енді оның дұрыс көп бұрыш болғандықтан әрбір бұрышы тең деген сөз. Мысалы, тең қабырғалы 3 бұрыш дегеніміз ол дұрыс көп бұрышқа жатады. Әрбір бұрышы 60 градустан. Сондықтан біз ол жерде 3-ке бөлеміз. Сол сияқты бізде мына жерде N бұрышы болса, яғни N-ге бөлеміз. Сонда әрқайсысы 135 градустан шыққан екен. Мына теңдеуді шығарамыз. Мынау соның ішкі бұрыштарының қосындысы, оны әрбір қабырғасына бөлетін болсақ, қабырға санына немесе бұрыш санына бөлетін болсақ, бір бұрыштың градустық шамасы шығады екен. Бұл жерде N азайтылған 2 көбейтілген 180 тең болады. 135-ті N-ге көбейтеміз, сонда 135 N болады екен. Ал мына жерде жақсы анашатын болсақ, 180 N азайтылған 180-ді N-ге және 2-ге көбейтеміз, сонда 2-ге көбейтсек 360 тең 135 N болады екен. Ал бұл жерде енді 135 N-ді теңдіктің сол жағына өткізетін болсақ, онда 180 N азайтылған 135 N және минус 360 теңдіктің оң жағына өткізсек, плюс 360 болады екен. Енді мына жерде азайтатын болсақ, бізде 45 N болады екен тең 360-ға. Енді не істейміз? 360-ты 45-ке бөлеміз. Сонда тең бізде қанша болады? 360-ты 45-ке бөлетін болсақ, 8 шығады екен. Осылайша ол қанша?
бұрышты көп бұрыш екен, 8 бұрышты көп бұрыш болған екен. Әрбір бұрышы 135 градустан деген сөз. Келесі, үшінші есепті қарастырамыз. Келесі бізде, үшінші есепте, әр бұрышы 150 градус болатын, дұрыс көп бұрыш қабырғалар санын табыңыз. Қабырғалар саны дегеніміз ол N болады. Бұрыштар саны болса, ол да N болады. Сонда қараймыз. N азайтылған 2 көбейтілген 180 деп, егер сол көп бұрыштың ішкі бұрыштарын қосындысын осы формуламен есептесек, және оның әрқайсысын табу үшін оны біз қанша бұрышы бар, соған бөлеміз, қанша қабырғасы бар, соған бөлеміз. Яғни қабырға саны N болса, N-ге бөлеміз. Сонда әр бірі бізде қанша градус дейді, әр бұрышы 150 градус шықты дейді. Мынау тура жаңағы алдыңғы есепке ұқсас болады. Сонда N азайтылған 2 көбейтілген 180 тең болады, 150 N-ге болады. N-ді 150-ге көбейтіп жібереміз. Сонда мында бізде 180 N азайтылған 360 тең 150. 150 теңдіктің сол жағына өткізетін болсақ, бізде 30 N тең 360. 360 теңдіктің оң жағына өткізгенде плюс 360 болады. Сонда N тең 360-ты 30-ға бөлетін болсақ, бізде қанша шығады? 12 шығу керек екен. Сонда дұрыс жауабы бізде D болады екен. Келесі, 4-ші есепті қарастырамыз. 4-ші есепте 3 бұрыштың бұрыштары 3-тің 7-ге 8-ге сандарына пропорционал дейді. 3 бұрыштың ең үлкен бұрышын анықтаңыз дейді. Бұл бізде берілген қатынаста бөлу тақырыбы бойынша шығаратын болса, 3 бұрыштың 3 бұрышы бар. 1-ші бұрыштың 2-ші бұрышқа және 3-ші бұрышқа қатынасы бізде беріліп тұр. Ол бізде 3-тің 7-ге және 8-ге қатынасына тең деген сөз. 1-ші бұрышты біз 3x деп аламыз. 3x 1-ші бұрыш. Так, 1-ші бұрыш бізде болады 3x. 2-ші бұрыш ол мына 2-ші тұрған 7-мен байланысты болады да, 2-ші бұрышты біз 7x деп аламыз. Ал енді 3-ші бұрышты біз не деп аламыз? 3-ші бұрыш соңғы тұрған 3-ші сан 8-мен байланысты болады да, 8x деп аламыз. Енді 3 бұрыш болғандықтан олардың ішкі бұрыштарының қосындысы бізде 180 болу керек. Сол бойынша біз теңдеу құрастырамыз. 1-ші бұрыш 3x, оған қосамыз 2-ші бұрыш 7x, оған қосамыз 3-ші бұрыш 8x-ті. Сол кезде барлық бұрыштардың қосындысы 180 градус болу керек деп мынадай теңдеу құрастырамыз. Мында бізде 18x болады барлығының қосындысы тең 180-ге. Бұл жерден біз табамыз x тең 180-ді 18-ге бөлетін болсақ 10-ға тең. Енді бізге не сұрақ қойып тұр? Ең үлкен бұрышын анықта деп тұр екен. Ең үлкен бұрыш ол 8-ге байланысты болады, 3-ші бұрыш. 3-ші бұрыш бізде тең болады екен, 8x-ге тең болады. Ал x-іміз бізде 10-ға тең болғандықтан 8 көбейтілген 10 деп жазамыз, ол 80 градусқа тең болады екен. Келесі 5-ші есебімізде сол 4-ші есепке ұқсас есеп екен, қараймыз. 3 бұрыштың бұрыштары 7-нің 5-ке 6 сандарына пропорционал дейді. 3 бұрыштың ең кіші бұрышын анықта дейді. Бұл жерде тура жаңағыдай жазып алатын болсақ, 1-ші бұрышты біз 1-ші тұрған 7-мен байланыстырып 7x дейміз. 2-ші бұрышты біз 2-ші тұрған 5-пен байланыстырып 5x деп аламыз. 3-ші бұрышты біз 3-ші тұрған 6-мен байланыстырып 6x деп аламыз. Енді 3 бұрыш болғандықтан ішкі бұрыштардың қосындысы 180 градус болу керек. Теңдеуіміз пайда болады. Сонда 7x-ге қосамыз 5x-ті және оған қосамыз 6x-ті. Сонда тең 180 болады екен. Мұнда қосындысы 18x тең 180 болады. Ал x-іміз тең болады екен бұл жерден 10-ға. Енді бізге ең кіші бұрыш олына 5-ге байланысты. 7, 5, 6-ның ішінде 5 кіші ғой. Сол себепті 2-ші бұрыш бізде ең кішісі болады. Ол 5x. Ал x-іміз бізде 10-ға тең болғандықтан 5 көбейтілген 10 тең болады. 50 градусқа тең болу керек екен. Бізде D жауабы болады екен. Келесі бізде 6-ші есепті қарастырамыз. Егер A V С 3 бұрышында С бұрышы A бұрышынан 3 есе үлкен, ал V бұрышы A бұрышынан 2 есе үлкен болса, онда 3 бұрыштың түрін анықтаңыз дейді. 6-ші есеп бойынша біз 3 бұрыш салып алайық. A, V, S 3 бұрышы деп белгілеп алайық. Осылай бола берсін. A, V, S.
Енді бізге былай дейді. С бұрышы А бұрышынан 3 есе, ал В бұрышы А бұрышынан 2 есе үлкен дейді. Біріншіден С бұрышы мына А бұрышынан 3 есе үлкен дейді. Мынауымыз бізде X болса, онда мынауымыз біздің 3X болады. Не 3 есе үлкен десе, одан 3-ке көбейтуіміз керек, сонда С бұрышы шығып тұр. Ал В бұрышы, мына В бұрышымыз біздің А бұрышынан 2 есе үлкен дейді. А дегеніміз ол X, сондықтан оны 2-ге көбейтсек 2X болып V бұрышы белгіленеді екен. Енді бізге осы 3 бұрыштың түрін анықтаңыз дейді. Енді бұл жерден біз біріншіден теңдеу құрастыратын болса, қараймыз ия, X деген ол А бұрышы, оған қосамыз V бұрышы ол 2X, және оған қосамыз S бұрышы 3X-ті, сонда бізде тең 180 градус шығу керек. Ішкі бұрыштардың қосындысы. Ал мында бізде 6X тең болады екен. Қаншаға? 180-ге. Бұл жерден біз x табатын болсақ, x тең болады 30 градусқа тең болады екен. Сонда ана бірінші А бұрышымыз, бұрыш А тең 30 градусқа, бұрыш B одан 2 есе үлкен, сонда 60 градус болады. Ал бұрыш С бізде тең болады, мына А бұрышынан 3 есе үлкен болғандықтан 33-ке көбейтеміз. 90 градус, яғни бір бұрышы 90 градусты болатын болса, ол тік бұрышты 3 бұрыш болып табылады екен. D болып табылады. D жауап. 7-ші есепті қарастырамыз. Бұл жерде суреттегі берілгендер бойынша сұрақтың орнына қойылатын санды табыңыз дейді. Мына жерде бізде мынадай бір сурет берілген. Бұл қанша градусты береді? Жазыңқы бұрыш, бұл 180 градус. Ал енді сол 180 градустың 20%-ін табамыз. 180-ді көбейтеміз 100-ден 20-ға деген сөз, ол 20% дегеніміз. Сонда мына 0 мен мына 0-ды, мына 0 мен мына 0-ды қысқартып жіберуге болады. Сонда 2 көбейтілген 18 36 градусқа тең болып тұр. Сол сияқты енді бізде мынандай белгі тұратын болса, бұл жеріміз біздің қанша градусқа тең? 90 градусқа тең. Ал 90-ның бізге 50%-ын тап дейді. 90-ның 50%-ын табу үшін 100-ден 50-ге көбейтуіміз керек. Сонда мына мен мына 0-ды, мына 0 мен мына 0-ды қысқартып жіберсек, 9 көбейтілген 5, яғни 45 градус шығу керек екен. Ондай жауап бізде V нұсқасында тұр екен. Келесі, сызбадан белгісіз бұрыштың градустық мәнін табыңыз дейді. Мына түзу сызығыңыз ол бізде жазыңқы бұрыш болып табылады. Енді мына бірінші тұрған сол жақтағы бұл 20 градус, ал мында бізде тік бұрыштың белгісі тұрғандықтан бұл жеріміз біздің 90 градус болып есептеледі. Яғни мынадай бір белгі тұратын болса, тік ол 90 градус деген сөз. Енді қараймыз, мына x-ті табу керек. Енді біз мына жазыңқы бұрыштың үстіңгі жағын алып отырмыз, ол толық 180 градусты береді. 90-ға 50-ді қосамыз. 140, ар жағында тағы 180 болу үшін қанша жетіспейтінін табуымыз керек. Ол бізде әрине 40 жетіспейді. Оны былай да шығаруға болады. 50 қосылған 90, иә, мынауымыз. Бірінші бұрышымыз 50 градус, екінші бұрышымыз 90 градус, үшінші бұрышымыз біздің x градусқа тең дейміз де, осылардың қосындысы жазыңқы бұрышты беріп тұр ғой, 180 градус. Осы жерден x табу үшін 50-ді 90-ға қосып 140, 180-ден азайтамыз. 180 азайтылған 140. X сонда бізде тең болады екен 40 градусқа. Келесі 9-шы есепті қарастырамыз. 9-шы есепте сызбадан белгісіз бұрыштың градустық мәнін табыңыз дейді. Мына x пен мына 35 сол бір-біріне қандай бұрыш? 7-ші сыныпта өткенбіз. Так, мына жерде бізде 40 градус шықты, жауабын белгілеп қояйық. 9-шы есепте бұлар бізде сыбайлас бұрыштар деп аталады. Сыбайлас бұрыштардың қосындысы қанша градусқа тең болу керек? Қасиеті бойынша 180 градусқа тең болу керек. Яғни бірінші бұрышымыз x, оған екінші сыбайлас бұрышымыздың мәні 35-ті қосатын болсақ, ол 180 градус шығу керек дейміз. Сонда бұл жерде x тең 180-нен 35-ті азайтатын болсақ, бізде 145 градус тең болу керек. С жауабы болады екен. Келесі 10-шы есепті қарастырамыз. Сызбадан белгісіз бұрыштың градустық мәнін табыңыз дейді. Бұл жерде мына сызбадан біз бұның 90 градус екенін шамалаймыз, иә, 90 градус болса, онда x-іміз қаншаға тең? Иә, 25-ке қанша градусты қоссақ 90 болады. Соны есептейміз. Әрине 65-ті қосатын болсақ, ол 90 градус болады. Келесі, так, 11-ші есепті қарастырамыз. А, В, С, Д, Е дұрыс 5 бұрыш берілген екен. Бұл жерде А, Б, П дейді. А, Б, П тең қабырғалы 3 бұрыш.
абысы пбсы бұрышын табыңыз дейді. П бсы деген мына бір бұрыш тұрап тұр. Осы бұрыш қанша градусқа тең дейді. Енді біріншіден мынау бізде қандай үш бұрыш деп тұр. П а б деген, а б п деген ол тең қабырғалы үш бұрыш. Онда әр қайсысы оның қанша градустан болады? 60 градустан болады. Мынау бізде 60 градус және мыналарды екі сызықпен белгілеп қояйық. 60 градустан. Ал енді бізде мына а в с д е қанша бұрышты үш бұрыш, қанша бұрышты көп бұрыш болып табылады? 1 2 3 4 5. 5 бұрышты болып табылады екен. Енді оның әрбір бұрышы қанша градустан екенін табу үшін жаңағы формуланы пайдаланамыз. Яғни бұл жерде n тең 5-ке болып тұр. Сонда біз мына формуланы пайдаланамыз. N азайтылған 2 көбейтілген 180 деген формула арқылы ішкі бұрыштарының қосындысын тауып аламыз. Сонда n деген ол бізде 5, 5 азайтылған 2 көбейтілген 180 дейміз. Сонда қараймыз, 5-тен 2-ні азайтамыз 3, 180-ді 3-ке көбейтетін болсақ, ол бізде қаншаға тең болады? 540-ға тең болады екен. Енді ойланайық. 540 деген ол мына әрбір мынау е, а, в, с, д деген барлығының қосындысы болып тұр. Сонда әрқайсысы қанша градустан? Бұл жерде дұрыс 5 бұрыш десе, онда әрқайсысының мәні бір-біріне тең деген сөз. Онда 540-ты біз жаңағы қабырғалар санына бөлеміз. Бөлеміз 5-ке. Сонда қанша градустан екені шығады екен. Сонда бізде 108 градустан болып тұр. Ал онда біз мына нәрсені түсініп тұрмыз. Бұл жерде мына бір бұрышымыз біздің 108 градус. Мына бұрышымыз біздің 108 градус. Және мына бір бұрышымыз 108 градус. Және мына А бұрышын толық алатын болсақ, ол 108 шығу керек. Және мына Б бұрышын толық алатын болсақ, 108 шығу керек. Сонда бізде қанша градус жеткіліксіз ар жағында? Мына жағы 60 градус болса, онда мынауымыз біздің 48 градусты беру керек. Сонда 60-қа 48-ді қосатын болсақ, онда бізде 108 градус шығады екен. Келесі 12-ші есепті қарастырамыз. Бұл жерде бізге 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 бұрышты көп бұрыш берілген екен. Бұрыштар саны 6. Бірақ бұл жерде бізге дұрыс көп бұрыш деп ешқандай мәлімет берілмеген. Мындағы бұрышты бізге x деп белгілеген, мынаны y, мынаны z деп белгілеген екен. Ал мына бұрышымыздың градустық мәні 110-ға, мына бұрышымыз 110-ға. Ал мында бізде тік бұрышты, тік бұрыштың белгісі тұр. Сондықтан бұл жеріміз біздің 90 градус екені белгілі. Енді бізге сұрақ қойып тұр. Мындағы x қосылған y қосылған z-тің мәні көп пе, салыстыруымыз керек пе? Әлде 410 градус көп болар ма? Соны анықтап алуымыз керек. Енді біз мынау бізде 6 бұрыш екен. 1 2 3 4 5 6 бұрыш. Осының ішкі бұрыштарының қосындысын табу үшін жаңағы формуланы пайдаланамыз. Бұл жерде бізде n ол қабырғалар саны немесе бұрыштар саны деген болатынбыз. Яғни бізде 6 бұрыш бар. Енді барлық бұрыштардың қосындысы қанша болатынын анықтап көрейік. Ол үшін біз не істейміз? Жаңағы формуланы пайдаланамыз. N азайтылған 2 көбейтілген 180 деген формуланы пайдаланамыз. Бұл жердегі біздің n-іміз 6-ға тең. 6 азайтылған 2 көбейтілген 180. Осының мәнін есептесек, ішкі бұрыштарының қосындысын тауып алады екенбіз. Ішкі бұрыштарының қосындысын. Енді бізге 6-дан 2-ні азайтамыз. 4. 18-ді 4-ке көбейтетін болсақ, 720 градус болады екен. Ал бұл 720 дегеніміз мыналардың қосындысы ғой. Яғни қараймыз. X деген 1 градустық шаманың, және Y деген 1 градустық шаманың, және X деген 1 градус бұрышының. Оған қосамыз мына 90 градусты. Және оған қосамыз 110-110-дан 2-ке болғандықтан 2 көбейтілген 110 деп жаза салайын. Тең болу керек бізде, сонда 720 градус шығу керек дейміз. Енді біз мына үшеуінің қосындысын табуымыз керек. Сондықтан оларды қалдырамыз. X қосылған Y қосылған Z-ті табуымыз керек. Тең не істейміз біз? 720-дан 110-ды 2-ге көбейтетін болсақ 220 болады. 220-ға 90-ды қосатын болсақ бізде
310 болады. Сол 310-ды 720-дан азайтамыз. 310-ды 720-дан азайтымыз керек. Сонда x қосылған y қосылған z тең болады бізде. Қаншаға тең болады? 720-дан 310-ды азайтатын болсақ, 410 градусқа тең болады екен. Сонда қараймыз, міне, мынаның мәні 410-ға тең. Ал b бағанында бізде 410-ға тең. Онда a бағаны мен b бағаны бір-біріне тең деген сөз c жауабы болады екен. Келесі 13-ші есепті қарастырамыз. Бұл жерде бізге сурет бойынша белгісізді табыңдар дейді. Мындағы бізде мына жердегі сыбайлас 8x-ке сыбайлас бұрышымыз бізде белгісіз. Мында 8x деп берілген. Және мындағы жерде бізде қандай да бір теңдеу берілген. Осы теңдеуді шешіп көрейік бізде. 5x азайтылған 3 тең 42 дейді. Бұл жерде 5x тең болады. 3-ті 42-ке қосатын болсақ 45. Сонда x-іміз тең болады. Бізде 45-ті 5-ке бөлеміз. 9-ға тең. Сонда қараймыз. Мында біз x-тің орнына 9-ды қоятын болсақ 8 көбейтілген 9. Ол бізде 72-ге тең. Тура солай мына екінші суреттен біз x-ті тауып алайық. Оның теңдеуі бізде 5 қосылған 3x тең 26 деп тұр екен. Мындағы 3x-іміз тең болады 26-дан 5-ті азайтамыз. 21. Бұл жерде x-іміз 21-ді 3-ке бөлгенге тең, яғни 7-ге тең. Енді 15x деп тұр ғой. Сол жердегі 15 көбейтілген x-тің орнына 7-ні қоямыз. Сонда бізде тең болады екен. Нешеге? 105-ке тең болу керек екен. Дұрыс жауабы бізде c болып табылады екен. Келесі соған ұқсас 14-ші есепті қарастырамыз. Бұл жерде сурет бойынша белгісізді табыңдар дейді. Так, тура солай 5x азайтылған 3 тең 42. Бұл жерде бізде x тең болу деді. Қаншаға? 9-ға тең болған. 8-ді 9-ға көбейттік. Сонда бізде тең 72 шықты. Ал бізде мында 108 деген градус. 108 деген мына 72 градусқа қандай бұрыш? Мына сол жағындағы сыбайлас бұрыш болып табылады. 108 градус. Енді тура жаңағы бойынша бізде мында қанша градус шығып еді? 105 градус шыққан болатын. Енді 105 градусымыз ол осы бір бөлік болып табылады. Онда мына жағындағы біздің оған сыбайлас бұрышымыз ол бізде қанша градус болып табылады? 105-ке қаншаны қоссақ 180 болады. Сыбайлас бұрыштарын қосыңыз 180 шығу үшін бізде мында 75 градус болу керек екен. Дұрыс жауабы А болып табылады екен. Келесі 15-ші есепті қарастырамыз. 15-ші есепте бізге сұрақ белгісінің орнындағы санды табыңыз дейді. Қандай да бір бұрыштың қандай да бір бұрышқа қатынасы берілген екен. Бұрыш QOR-дің бұрыш ROS-ға қатынасын табыңдар деп отыр. Енді ол үшін біз бұл бұрыштардың градус шамасын білуіміз керек. Енді бізде мынау POS деген ол жазыңқы бұрыш. Жазыңқы бұрыш 180 градус болу керек. Сол 180 градусты 3-ке бөліп қойған. Соның әрқайсысын біз тауып шығуымыз керек. Қанша градустан екен. Бұл үшін біз не істейміз? Мына бірінші бұрышымыз 3x деп белгіленген. Оған қосамыз екінші бұрышымыз 5x. Және оған қосамыз мына соңғы бұрышымыз x-ті қосатын болсақ, бізде 180 градус шығу керек деп теңдеу құрастырамыз. Мында бізде 9x тең 180 болады, иә? X-тердің қосындысы 9-ды береді. Мындағы x-іміз сонда тең болады, қаншаға? 20-ға тең болады. Енді бізге QOR дегеніміз қай жер? Мына 5x-тің мәнін сұрап тұр. Мына бөлігіміз қанша градус болады? Ол дегеніміз, x-іміз 20-ға тең болса, ол 5 көбейту 20 тең болады. Қанша градусқа? 100 градусқа тең болады екен. Сонда бізде белгілі үстіндегісі 100 градус болды. Астында ROS дейді мынау ғой. ROS ол қанша градусқа тең? Так. X-ке тең болып тұр ғой. X-іміз 20-ға тең болды. 20 градус. Бұдан бізде қанша шығады? 5 шығады. Немесе бұл жерде бізде бірден шығарудың жолы бар еді. Ол қандай? QOR-дің неге қатынасы? Бұрыш ROS-ке қатынасы деп аламыз. Мындағы қараймыз. QOR-ді бізге не деп белгілеген? 5x деп белгілеген. Сондықтан оның орнына біз 5x-ті жаза саламыз. Ал ROS-ті бізге x деп белгілеген. X-тің қатынасы дейміз. Сонда бізде мына x пен x қысқарады, ол жерден де бізге 5 шығады. Бұл енді қысқа жолы болып табылады. Келесі 16-шы есепті қарастырып көреміз.
16-шы есепте бізде ABCD параллелограммы және центрі O болатын шеңбер берілген дейді. Мында 3 альфа мен 4 бета өрнегінің мәнін табыңыз дейді. Енді бұл жерде не істеу керек? Бізге мына альфаның мәнін және мына бетаның мәнін тауып алу керек. Содан кейін альфаны 3-ке көбейтеміз, бетаны 4-ке көбейтіп, бір-біріне қосуымыз керек. Сонда бізге керекті жауап табылады. Біріншіден, бұл жерде бізде мына альфаны табу үшін біз мына бұрышты тауып алуымыз керек. Екеуі бір-біріне параллелограмды, қарама-қарсы бұрыштар бір-біріне тең болды. Ал енді мына түзуіміз ол 180 градусты береді. Және оның бір бұрышы 137 градуспен бөлінген, екінші бұрышы белгісіз. Бұлар бір-біріне сыбайлас бұрыштарынан, олардың қосындысы 180 градус шығу керек. Енді біз не істейміз? Альфа бұрышын табу үшін, альфаны табу үшін 180-нен 137-ні азайтамыз. Сонда бізде қанша градус шығады? 43 градус. Альфаны табу 43 екен. Келесі бетаны табу керек. Бетаны біз табу үшін мына бұрышымыз на 87 градус деген ол центрлік бұрыш деп аталады. Ал сол центрлік бұрыштың доғасына берілген мынау бета ол бізде ішкі бұрыш деп табылады. Мына ішкі бұрыш центрлік бұрыштан 2 есе кіші болады. Бета дегеніміз ол 87 бөлінген 2-ге тең болады. 87-ні 2-ге бөлуіміз керек. Сонда бізде тең болады 43.5 градусқа тең болады. Енді бізге 3 альфа минус плюс 4 бетаның мәнін табу керек. 3 альфа дегеніміз 3-ті көбейтеміз 43-ке және оған қосамыз 4-ті көбейтеміз бетаға. Бетаның мәні бізде 43.5 градусқа тең. Енді есептейік. 43-ті 3-ке көбейтетін болсақ, бізде 129 градус шығу керек екен. Және оған қосамыз, мында 43.5 градусты 2-ге көбейтетін болсақ, 174 градус болады. 174 градусқа тең болады екен. Енді осылардың қосындысы бізде қанша градусты береді? Ол бізде 3 градусты береді екен. Дұрыс жауабы бізде Д. Және соған ұқсас бір есеп, 7-ші есеп, суретте ABCD параллелограммы берілген дейді. X бұрышының мәнін табыңыз дейді. Яғни мынаны табуымыз керек. Ол үшін не істеуге болады? Параллелограммдағы бізде мына А, В мен Д-сы бір-біріне параллел екені түсінікті. 17-ші есеп бойынша қарама-қарсы қабырғалары параллелограммның бір-біріне параллел болып келеді. Яғни А, Д-ның параллел екенін білеміз. Біз А, Д-ның А, В-ның деп алайық. А, В-ның Д-сыға параллел екенін білеміз. Осы бойынша мен мына бір бұрышты не істеймін? Мына түзуді мен соңына дейін созатын болсам, бізде қараймыз параллел түзуді, екі параллел түзуді қиғышымен қиғанда пайда болатын 8 бұрыштар пайда болады. Ол бізде айқыш бұрыштары, ішкі тұтас бұрыштары және сәйкес бұрыштар деген болатын. Мұндағы мына 150 градусымызға ішкі тұтас бұрыш болып есептелінеді. Мына бұрышымыз ішкі тұтас бұрыш болып табылады. Сонда осы градусты, мына градустың қосындысы бізде қанша градусты беру керек? 180 градус беру. Ішкі тұтас бұрыштардың қосындысы 180 болу керек дейміз. Сонда мынауымыз біздің 30 градус беріп тұр. 30-ға 150-ді қосатын болсақ, бізде 180 шығу керек. Енді бізде мына жерде 3 бұрыш пайда болды міне. Төбелерін белгілеп қояйын. 1, 2, 3 төбесі. Және оның сыртқы бұрышы бізде X деп белгіленіп тұр. Ішкі бұрыштың сыртқы бұрышы оған сыбайлас емес 2 бұрыштың қосындысына тең дейді. Сыбайлас бұрышы мынау болып табылады. Ал оған сыбайлас емес 2 бұрыш дегеніміз мына екеуінің қосындысы. Яғни 30-ға 35-ті қосамыз. Сонда бізде X тең болады. 30 қосу 35. Ол бізде тең болады екен. 65 градусқа тең болады. Дұрыс жауабы бізде С болады екен. Келесі 18-ші есепті қарастырамыз. Мұндағы А мен Б бір-біріне қандай дейді? Параллел деп берілген екен. Және осы жерде мына бір X бұрышын табуымыз керек. Ол үшін тура жаңағыдай жасауымызға болады екен. Мына бір түзуді мен соңына дейін соза салсам.
Сонда қараймыз. Мына бұрыш пен мына бұрыш бір-біріне сәйкес бұрыш деп аталады. Егер мына А түзуі Б түзуіне параллель болса, онда сәйкес бұрыштар бір-біріне тең болу керек. Яғни мына бұрышымыз 100 градус болса, онда мынау да оған тең болады. 100 градус. Ал енді оған сыбайлас бұрыш болып табылатын мына бұрышымыз ол 80 градусты беріп тұр. Және мына 120-ға сыбайлас бұрышымыз ол мынау. Бұл бізде 60 градусты береді екен. Ал енді мына x дегеніміз мына бір үш бұрыштың, яғни мына тұрған үш бұрыштың сыртқы бұрышы. Ол дегеніміз оған сыбайлас емес, ол сыбайлас дегеніміз мына үш оған сыбайлас емес, басқа екі бұрыштың қосындысына тең. 60 қосылған x сонда тең болады екен. 60 қосылған 80-ге ол бізде 140 градусты береді екен. Мұндай жауап бізде В нұсқасында тұр екен. Келесі 19-шы есепті қарастырамыз. Бұл жерде бізге M және N түзулері параллель болса дейді. Мұнда X-ті табуымыз керек екен. Параллель болса. Онда біз былай істейік. Мына түзуді N түзуін жалғастырайық. Созындысын сызып былай жалғастырамыз. Ал енді әртүрлі түспен белгілеп көрсеткен нұсқалар бұл жерде. Бұл жерде біз мына бір үш бұрышқа көңіл бөлеміз. Енді қараймыз, осы жердегі мына қызылмен бояп қойған мына бұрышымызды біз осы қызылмен бояған бұрышымызды бетта деп белгілеп алсақ. Беттаны табу үшін мен не істеймін? Мына бұрышпен бетта бір-біріне қандай бұрыштар? Сыбайлас бұрыштар. Сондықтан беттаны табу үшін 180-нен мен 4x қосылған 30-ды азайтуым керек. 180 градустан азайтамын. 4x қосылған 30-ды азайтуым керек. Сонда мына жерде жақшаны ашатын болсам, 180 градус азайтылған 4x минус 30 болады. Алдындағы минуспен. Енді 180-нен 30-ды азайтатын болсақ, ол 150 градус минус 4x болады екен. Біз мінекей беттаны өрнектеп алдық. Ал енді келесі осы бетта x деп белгіленген мына бір бұрышты мен көппен белгілеп қояйын. Бұл жерді біз альфа деп белгілеп алайық. Бұл альфа мына бұрышпен қандай болып табылады? Бір-біріне вертикаль бұрыш, яғни тең деген сөз. Сондықтан мен альфаны табу үшін мына бұрышты тапсам жеткілікті. Ал ол мына екі параллель түзуді қиғандағы пайда болған ішкі тұтас бұрыштардың бірі. Ал енді екі параллель түзуді үшінші қиюшы мен қиғанда пайда болған ішкі тұтас бұрыштардың мына жердегі екеуінің қосындысы бізде 180 градус шығу керек. Сондықтан мен альфаны іздеймін. Альфа тең болады. 180-нен мына бұрышты табу үшін, альфа бұрышын табу үшін 180-нен 2x азайту керек. Яғни 180 азайтылған 2x болады екен. Ал енді мен x-ті табу үшін не істеймін? Біріншіден мынау бізде 3 бұрыш. 3 бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 180 градусқа тең болу керек. Бұл жерде бір бұрышымыз біздің x градус. Екінші бұрышымызды бетта деп белгілеп алдық. Бетта. Оған қосамыз үшінші бұрышымыз біздің ол не? Альфа болады екен. Енді осылардың қосындысы бізде 180 градусқа тең болады. X-тің мәнін табу керек, сондықтан X-ті көшіріп жазайын. Беттаның орнына мәнін қояйын. Ол қаншаға тең? 150 градус азайтылған 4x-ке тең болады екен. Ал альфаның мәні плюс 180 градус минус 2x-ке тең болады екен. Сонда осылардың барлығының қосындысы 180 градусты береді екен. Сонда мына 180 мен мына 180 бір-бірімен жойылып кетеді. Сонда қараймыз, минус 4x, минус 7x, минус 6x-ті береді. Оған плюс x-ті қосатын болсақ, минус 5x-ті береді. Тең 150 теңдіктің оң жағына өтетін болсақ, минус 150. Сонда бізде x-тің мәнін табу үшін 150-ді минус 5-ке бөлеміз. Минус 150. Сонда плюс 30 градусқа тең болады екен. Сонда дұрыс жауабы 30 болады екен. Келесі 20-шы есепті қарастырамыз. Бұл жерде бізге не берілген? M және N түзулері параллель болса дейді. Тура жаңа есеп екен. Қайтадан мұндағы мына N түзуін созамыз. Сол кезде бізде
мына бұрышты жаңағыдай бета деп белгілейміз. Екінші бұрышты альфа деп белгілеп алсақ. Көк түспен альфаны белгіледім. Енді осы альфаны бірінші тауып алайық. Альфа ол бізде тең болады. Мына 3x-ке тұтас бұрыш болып табылатын мына бұрыштың градустық мәніне тең. Ал бұл екеуі бізде 180 градус беру керек. Мынау бізде альфа. Сонда қараймыз. Бұл жерде альфаны табу үшін 180-нен 3x-ті азайтамыз. Сонда 180 азайтылған 3x-ке тең болады екен. Келесі бетаны табамыз. Бета тең болады. Ол бізде мына бұрышпен қызыл бұрышпен белгіленген. 4x қосылған 60. Екеуі сыбайлас болғандықтан 180 шығу керек. Сол себепті біз 180-нен азайтып тастаймыз. 4x. Жақша қалып жазатын болсақ, плюс 60 ашып жазатын болсақ, минус 60 дейміз. Сонда 180-нен 60 азайтатын болсақ, 120 градус азайтылған 4x болады. Ал үшінші бұрышымыз ол x-ке тең екен. Енді осы үшеуінің қосындысын жазайық. Бірінші бұрышымыз x, оған қосамыз альфаны және оған қосамыз бетаны. Сонда бізде 180 градус шығу керек. Неге? Өйткені ол бізде қандай фигура? 3 бұрыш. 3 бұрыштың ішкі бұрыштарын қосымыз 180 болу керек. Енді x-ке қосамыз альфаның мәні бізде 180 азайтылған 3x. Және оған қосамыз бетаның мәні 120 азайтылған 4x. Сонда тең болу керек 180 градус дейміз. Мұндағы плюс 180 мен плюс 180 бір-бірімен жойылып кетеді. Мұндағы x азайтылған 3x, азайтылған 4x-іміз ол бізде минус 6x-ті береді. Тең 120-ның жоғы түсек минус 120. Бұл жердегі x-іміз сонда тең болады екен. Қаншаға? 20 градусқа тең болу керек екен. А жауабы. Келесі бізде 21-ші есепті қарастырамыз. Бұл жерде бізге мына альфаның мәнін табыңдар дейді. Енді біз қарастыратын болсақ, бұл жерде 4 бұрыш берілген. 1, мынау 2, мынау 3, мынау мен 4 бұрыш. Осыларды осылай қарастырайық. Жарайды, бұл жерде әртүрлі түспен белгілеп алайық. Қызыл түспен белгіленген бұрыштың шамасын біз қалай анықтаймыз. Мынау 30 градуспен, мына қызыл түспен белгіленген сыбайлас бұрыш болғандықтан бұл жеріміз біздің қанша градусқа тең болу керек? 150 градусқа тең болу керек. Ал мына 40-қа сыбайлас бұрышымыз ол бізде 140 градус болу керек. Ал енді 4 бұрыштың ішкі бұрыштарын қосылса бізде 360-ты беру керек. Сонда осы жерден бізде табылып тұр. 21-ші есеп, яғни 50 градус қосылған 150 градус қосылған альфа қосылған 140 градус дегенде осының барлығы бізде 360 градусты беру керек екен. 4 бұрыш, 4 бұрыштың ішкі бұрыштарын қосылса 360 градус болар екен. Келесі 150-ге 50-ді қосамыз 200, 200-ге 140-ты қосамыз 340. Сонда альфаның мәні тең 360-тан 340-ты азайтқанға тең. Сонда альфа бізде тең болады екен 20 градусқа. Бұндай жауап бізде А нұсқасында берілген екен. Келесі 22-ші есеп, шеңбердің ұзындықтары 2, 5, 6 және x-ке тең болатын доғаларға бөлінген дейді. Ұзындығы 2-ге тең доға 60 градус центрлік бұрышқа тең дейді. X-тің мәнін табыңдар дейді. Сонда қараймыз. Мына ұзындығы 2-ге тең доға ол 30 градус болып тұрса. Ұзындығы қаншаға тең? 5-ке теңіміз ол қанша градус болатынын табуымыз керек. Бұл үшін біз былай істей саламыз, иә? 2-ге тең доға 30 болса, 1-ге тең доға ол 15-ге тең. 15-ті 5-ге көйтеміз, сонда мынауымыз біздің 75 градусқа тең. Немесе пропорция құру арқылы табуға болады. 2-міз 30-ға тең, 5-іміз ол қаншаға тең болады? Y. Бұл жерден Y табатын болсақ, 30-ды 5-ге көбейтіп 2-ге бөлеміз. 30 көбейтіп 5 бөлінген 2, 2-мен 30-ды қысқартамыз. 15, 15-ті 5-ге көбейтеміз, сонда 75 градус. Дәл солай анықтайтын болсақ, 2-міз 30-ға тең, 6-ымыз ол қаншаға тең? 6-ымыз ол бізде Z-ке тең деп алайық. Сонда Z бізде тең болады екен. Сонда мына жерді анықтаймыз біз. Мына 6-ға тең, ұзындығы 6-ға тең доғаның центрлік бұрышы. Ол бізде 6 көбейтілген 30 бөлінген 2. Бұл жерден бізде тең 90 градус шығады екен. Мынауымыз біздің 90 градусқа тең. Енді біз мына шеңбер ол толық бұрышты құрайтынын білеміз. Сондықтан біз x-ті табу үшін не істейміз? X-тің қанша градусқа тең екенін табу үшін біз 360-тан
азайтқыштарымыз осы белгілі центрлік бұрыштардың қосындысы. 35-ке 90 қосамыз 65, 65-ке 30 қосамыз 195. Азайтатын болсақ, бізде 165 градус шығады екен. Сонда мына бір бұрышымыз біздің қаншаға тең екен? 165 градусқа тең деген сөз. 165. Ал онда x-іміз қаншаға тең? Мында біз түсініп тұрмыз, иә, екіміз ол нешеге тең? 30-ға тең. Біріміз ол 15-ге тең екен, 30-ның жартысы. Ал енді 165-тің ішінде 15 неше рет бар? Сондықтан x-ті табу үшін біз не істей саламыз? 165-ті 15-ке бөлеміз. Сонда бізде тең болады екен, 11-ге тең болады. Шығарда 11 болады екен. Келесі 23-ші есепті қарастырайық. Бұл жерде сұрақ белгісін ондағы санды табыңыз. Ну, градус бұрышты табу керек пе деп. Енді біз ол үшін мына үш бұрышты қарастырамыз. Бірінші қарастыратын үш бұрышымыз осы болып табылады. Бұның бізде екі бұрышы берілген, біреуі 30 градусқа тең, біреуі 20 градусқа тең. Ішкі бұрыштардың қосындысы 180 болу үшін мынауымыз қанша болу керек деп, 20-ға 30-ды қосамыз 150, 180-ден 50-ді азайтатын болсақ, мынауымыз бізде 130 градусқа тең болады екен. Келесі, енді бізге түсінікті, мына жеріміз біздің тік бұрыш болғандықтан 90 градус. Ал енді бізде мына жерде мынадай бір тік төрт бұрыш берілген. Төрт бұрыш емес, жалпы төрт бұрыш берілген. Төрт бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы қанша градус болу керек? 360 градус болу керек екенін білеміз. Сондықтан мына жерді мен альфа деп белгілеп алайын. Сонда бізде қанша шығады? Альфа тең 360 градустан азайтып тастаймыз. 90 қосылған 130 қосылған 30-ды азайтып тастаймыз. Так, бұл жерде бізде қаншаға тең болады? 250-ге тең болады. Қосындысы, мыналардың барлығының қосындысы 250-ге тең болады. 360-тан 250-ді азайтатын болсақ, 110 градусқа тең болады. Сонда мына альфа бұрышымыз біздің 110 градусқа тең. Ал енді біз мына үш бұрышты қарастыратын болсақ, қызыл мен белгілеп қояйын. Мына бір үш бұрышты қарастыратын болсақ, оның ішкі бұрыштарының қосындысы 180 шығу керек. Оның бірі 30 градус, оның екінші бұрышы 110 градус, үшіншісі сұрақ белгісін орындағын табу үшін біз не істейміз? 180-нен азайтып тастаймыз, мына екеуінің қосындысы, яғни 130-ға 110-ға 110-ға 30-ты қосатын болсақ, 140-ты азайтамыз, сонда бізде тең 40 градусқа тең болу керек екен. Дұрыс жауап бізде D болып табылады екен. Ал келесі 24-ші есепті қарастырамыз. Бұл жерде де бізге x-тің мәні табыңдар дейді. Мында бір 5 жұлдыз берілген. Бірақ бұл жерде біз ең алдымен мына үш бұрышқа ой салуымыз керек. Мына тұрған үш бұрышты қарастыруымыз керек. Бұл үш бұрыштың мына бір бұрышы 58 градус, мына бір бұрышы 93 градус. Үшінші бұрышын табу үшін не істейміз біз? 180-нен азайтып тастаймыз, 58 қосылған 93 градусты азайтып тастаймыз. Сонда мәні қанша тең болады? 180-нен азайтамыз, мына екеуінің қосындысы бізде қанша тең болады? Так, 8-ге 3, 1, 15. 151 градусты азайтып тастайды екен, сонда бізде тең болады, мында 29 градусқа тең болады. Сонда мынауымыз біздің 29 градусқа тең. Келесі енді біз мына үш бұрышты қарастырамыз осы жердегі. Бұл үш бұрыштың бізге екі бұрышы белгілі. Біреуі 29 градус, біреуі 100 градус. Үшіншісін табу керек. Ол үшін не істейміз? 180-нен азайтып тастаймыз тағы да. 100 қосылған 29-ды. Сонда бізде қаншаға тең болады? Әрине 180-нен азайтамыз нені 129-ды. Бұл бізде 51 градусты береді екен. Дұрыс жауабы бізде С болып табылады. Келесі 25-ші есепті қарастырамыз. 25-ші есепте де тура соған ұқсас есеп. Бұл жерде де үш бұрыштар, бірнеше үш бұрыштар тұр. Соның ішінде
маңызларын қарастыруымыз керек. Так, қараймыз. Мына үш бұрышты қарастырамын. Бұл үш бұрыштың біз екі бұрышын білеміз. Біреуі 55, біреуі 40 градус. Екеуін қосатын болсақ, бізде қанша градус шығады? 95 градус. Ал мына бұрышты табу үшін біз не істейміз? 180 градустан азайтып тастаймыз. 95 градусты. Сонда бізде тең болады қанша градус? 85 градусқа тең болады. Мынауымыз 85 градусқа тең. Келесі мына бір екінші үш бұрышқа қараймыз. Бұл жерде де біз оның екі бұрышын білеміз. Біреуі 35 градус, біреуі 40 градус. Сондықтан ол бұрышты табу үшін біз не істейміз? 180-нен азайтамыз 75-ті. Сонда бізде тең болады екен 105 градус. Мынаусы бізде 105. Енді біз мына төрт бұрышты қарастырып, оның ішкі бұрыштарын қосып түсі 360 болу керек деп x-ті тауып алуға болады. Немесе мына 85-ке сыбайлас бұрышымыз, ол бізде қанша болады? 95 градус деп қарастырып, оның сыртқы мына бір үш бұрышты қарастырамыз. Енді мына ішкі бұрыш үш бұрыштың сыртқы бұрышы x болып тұр. X-ті табу үшін біз оған сыбайлас емес, мынау бізде сыбайлас, ал оған сыбайлас емес, мына екі бұрыштың қосындысы x-ке тең болады. Сонда x бізде тең болады екен, 95-ке қосуымыз керек екен 35 градус. Сонда бізде 130 градусқа тең болады екен. Е жауабы. Немесе x табу үшін 360-тан мына үшеуін қосып азайтсақ, ол да бізде x-тің мәнін табуға болады екен. Келесі 26-шы есепті қарастырамыз. Бұл жерде бізге v асы неге тең дейді? V асы дегеніміз, қызылмен бояп қояйық, осы жерде мына бір бұрышты сұрап тұр. Осы бұрыш қаншаға тең? Яғни x қосылған 30-ды. Ол үшін біз не істейміз? Үш бұрыштың ішкі бұрыштарын анықтауды бастаймыз. 110-ға сыбайлас бұрыш, ол 70 градусқа тең. Ал мына бір бұрышымыз біздің қанша градус болатынын анықтау үшін екеуінің қосындысы 180 болу керек. Сондықтан 180-нен мен мынаны анықтаймын. Бұл жерде мен альфа деп алайын. 26-шы есеп. Альфаны табу үшін біз не істейміз? 180-нен азайтамыз 2x қосылған 50-ді. Сонда ол азайтылған 50 болып алдындағы таңбамен өзгереді. Сонда бізде 130 градус азайтылған 2x-ке тең болады. Ал енді осы жерден мен мына үшеуін қосындысы 180 екенін білемін. Бірінші бұрышымыз ол. Мысалы. Үш бұрыш АВС-ны қарастыратын болсақ, үш бұрыш АВС-ы. Бұл жердегі бұрыш А бізде тең x қосылған 30-ға тең. Бұрыш В бізде тең болады 70 градусқа тең деп қарастырамыз. Және бұрыш С бізде тең альфаға. Альфа бізде 130 градус азайтылған 2x-ке тең болады. Үшеуінің қосындысы бізде 180 градусқа тең болу керек. Сондықтан жазамыз. X қосылған 30, қосылған V бұрышы 70 градус, соған қосамыз 130 азайтылған 2x-ті. Тең 180 болу керек деп жазамыз. Енді біз мына x-тан 2x-ті азайтатын болсақ, минус x шығады. 70-ге 30-ды қосатын болсақ, 100-ге 130-ды қосатын болсақ, 230 болады. Сонда 180-нен азайтамыз 230 градусқа. Сонда минус x тең болады бізде мұнда 0. Мұнда бізде 5. 50 градус қалады екен. Минус 50. Ал бұл жерде біз x табамыз, ол тең 50-ге. Ал енді бұрыш біздегі v асы, ол бізде x қосылған 30-ға тең болады. Ал біздің x-іміз ол 50-ге тең. Сонда 50 қосылған 30, ол тең бізде 80 градусқа тең болады екен. Келесі 27-ші есепті қарастырайық. Бұл жерде AV параллель CD дейді. CD мен AV бір-біріне параллель. Ал мұндағы A және B бағандарын салыстырыңыз дейді. A бағаны ол Z-ке тең. Z градусқа
К, Б баған ол К градус көтен. Енді мұна Z дегенің, ол бізде мұна бір үш бұрыштың сұртқы бұрышы. Ал енді сұртқы бұрыштың қасиеті қандай үш бұрышта? Оған сыбайлас емес, мұна сыбайлас бұрыш болса, оған сыбайлас емес екі бұрыштың қосынысына тен. Сонда бізде Z тең болады екен. X градус қосылған Y градус. Ал енді К қаншаға тең болады? К градусымыз, ол бізде мұна үш бұрыштың сыртқы бұрышы. Сондықтан оны жазамыз біз. Y азайтылған 3, оған қосамыз. X қосылған 3-ті. Сонда да минус 3-тен плюс 3. Жойылады, сонда K тең болады. Неге? Y қосылған X немесе X қосылған Y есепте болады. Екеуі бір-біріне тең болады. X қосылған Y. Z те X қосылған Y. Сонда дұрыс жауабы бізде. E жауабы A тең B-ға. 28-ші есепті қарастырамыз. Бұл жерде бізге былай берілген екен. АВ-сы тең берілі үш бұрыш. АС-ы табаны С-ды бисектірсе, АД-сы 150 градус. Бізге мына В бұрышын табу керек. Тең берілі болса, онда мына екі қабырға бір-біріне тең деген сөз. Ал енді АД-сы деген мына бір бұрышымыз 150 градусқа тең екен. Енді қараймыз. Бұл жерде мына А бұрышы мен С бұрышы бір-біріне тең. Тең берілі болғандықтан. Сондықтан біз былай белгілеп алайық. Мына жерді 2х деп белгілеп алайық. Мынау екеуінің қосындысы 2х-ті беру керек. Сонда әрқайсысы оның неден болады? Х-тен болады. Сонда біз мына үш бұрышты қарастырамыз. Үш бұрыш А, Д, С-ны қарастырамыз. Осы жердегі бұрыш А-ға қосамыз бұрыш Д-ны және оған қосамыз бұрыш С-ны сол 180 градус болу керек. Енді бұрыш А-ны 2х деп белгілеп алдық. Оған қосамыз бұрыш Д-ны біз 150 градус деп алдық. Және оған қосамыз бұрыш С-ны біз х деп алдық. Тең 180 градусқа тең болдық. Х-ке 2х-ке қосатын болсақ 3х. Тең 180-нен 150-ді азайтамыз ол 30 градусқа тең. Бұл жерде х сонда тең болады екен 10 градусқа. Х дегеніміз мынау 10 градус, мынау 10 градус. Мынауымыз 10-ды 2-ге бөлдім, сонда 20 градусқа тең. Ал онда В бұрышын табу үшін, бұрыш В-ны табу үшін біз не істейміз? 180-нен азайтып тастаймыз. А мен С бұрыштарының қосындысы, яғни 40-ты азайтып тастаймыз. Сонда бізде тең болады екен 140. Неге 40-та? Өйткені С бұрышы 20 градус толықтай. А бұрышы 20 градус. Келесі 29-шы есепті қарастырайық. Бұл жерде бізде суретте боялған бұрыштардың қосындысын табыңдар деген. Мына екеуін барлығын қосындысын табамыз. Енді ол үшін біз сыртқы бұрыш деген нәрсені қарастыруымыз керек. Ол үшін былай белгілеп алайын. 1 2 мынаны 3 мынаны 4 5, 6 болсын, 6-шы бұрыш. Енді мына бір сыртқы бұрышты қарастырамын. Бұны мен не деп белгілеп алайын? X деп белгілеп алайын. X бізде тең болады. Неге тең болады? 1 қосылған 2-ге тең болады. Бұрыш 1 мен бұрыш 2-нің қосындысына тең. Келесі. Мына 3-ші, 4-ші бұрышпен белгіленген 3 бұрыштың сыртқы бұрышын қарастырайық. Ол бізде қайсысы болады? Ол бізде мынау болсын, міне. Мынау оның сыртқы бұрышы ол Y болсын. Бұл Y мына 3-ші мен 4-ші бұрыштың қосындысына тең. Y 3-ші бұрыш пен 4-ші бұрыштың қосындысына тең. Келесі, мына 5 пен 6-ші бұрыштардан тұратын үш бұрыштың сыртқы бұрышы ол бізде мынау болып табылады. Бұны біз Z деп белгілеп алайық. Z тең болады ол 5-ші бұрыш пен 6-ші бұрыштың қосындысына тең. Енді мына жерде қарайтын болсақ, X, Y, Z деген бұл бір толық бұрышты құрап тұр. Яғни не деген сөз ол? X қосылған Y қосылған Z ол бізде тең болады екен. 360 градусты береді екен. Ал X деген ол 1-ші бұрыш, 2-ші бұрыштың қосындысы, Y дегеніміз 3-ші және 4-ші бұрыштың қосындысы, Z дегеніміз 5-ші және
6-шы бұрыштың қосындысы. Бұлардың барлығы 360 градусты беру керек. Бізге міне суретте боялған бұрыштардың қосындысын таптық. Міне біз боялған бұрыштардың қосындысы 360-ға тең болатынын анықтадық. 30-шы есеп. Бұл жерде бізге былай берілген екен. А, В, С, Д тең бүйірлі үш бұрыш. Яғни С, А мен С, В бір-біріне тең дейді. Мынау екеуі бір-біріне тең екен. А, Д мен А, С бір-біріне тең дейді. А, Д дегеніміз мынау. А, С дегеніміз мынау. Мына үш қабырғасы бір-біріне тең. Және Д, В мен Т, С бір-біріне тең. Мына екеуі бір-біріне тең. А, В қабырғасының Т, В мен Д, С тең болатындай етіп, А, В қабырғасының бойынан Д нүктесі алынған дейді. Бізге А, С, В бұрышын табыңыз дейді. А, С, В дегеніміз қай бұрыш. Бұл қызымен бола қалған мына толық мына бұрышты табамыз. А, С, В бұрыш. Осы бұрышты табу керек. Ол үшін біз былай белгілеу енгізіп аламыз. Біріншіден мынау жерде қандай үш бұрыш? Тең белгілі үш бұрыш. Мұндағы А бұрышы мен В бұрышы бір-біріне қандай тең. Және мына С, Д, В үшбұрышын қарайтын болсақ, бұл да тең берілді. Өйткені Д, В қабырғасы Д, С қабырғасына тең болғандықтан оның мынау табанындағы бұрыштар, табан деп отырғанымыз да бізде В, С болып кетеді. Ол да Х-ке тең болады екен. Ал енді мына бір бұрышты алып қарайтын болсақ, ол мына С, Д, В үшбұрышының сыртқы бұрышы болып табылады. Ол 2Х-ке тең болады мына сыртқы бұрышы. 2Х-ке тең. Ал енді біз А, С, Д үшбұрышын қарастыратын болсақ, ол тең бүйірлі болғандықтан оның мына екі бүйір қабырғасынан жасалынған екі бұрышы, иә мынау да 2Х-ке тең. Сонда бізде былай белгілеп алады екенбіз, бұрыш бізге табу керек. А, С, В ол тең екен, қараймыз сол жақ бөлігі 2Х-тен тұрады, оң жақ бөлігі 1Х-тен тұрады, яғни х. Сонда бұл жерде бізде 3Х-ке тең болып тұр. Енді біз мына үш бұрышты қарастырамыз. Үш бұрыш А, Т, С. Бұл жерде бізде бұрыш А-ға, бұрыш С-ны және оған бұрыш В-ны қосқан кезде 180 градус шығу керек екенін білеміз. А бұрышын біз X градус деп белгілеп алдық. Бұрыш С-ны біз міне С деген ол 2X және X-тен құралған, яғни 3X-ні белгілеп алған асылды бұрышымыз 3X-тен тұрады. Келесі қосылған В бұрышымыз ол X-тен тұрады. Тең 180 градус болу керек. Енді X қосу 3X қосу X ол бізде 5X-ті береді, ол тең 180 градусқа. Ал бұл жерден сонда X тең болады. 185-ке бөлетін болсақ бізде 36 градусқа тең болады екен. X-ті таптық 36 екен. Онда бізде бұрыш АСВ-ны табу үшін істейміз. Бұрыш АСВ тең ол 3 X-ке тең, X дегеніміз 36-ға тең, сондықтан 3-ке бөлетіп 36-ға, ол бізде 108 градусқа тең болады екен. Бір жауап. Келесі 31-ші есепті қарастырамыз. Бұл жерде бізге шеңберге 4 сәулелі абсолютті симметриялы жұлдыз іштей сызылған дейді. Егер Y бұрышы 130 градус болса, онда X бұрышы неге тең дейді? Мынауымыз біздің 130 градус болса, онда x-іміз қаншаға тең дейді? Оны анықтау үшін біз не істейміз? Біріншіден былай істейік, мына жерде. Немесе так былай істейік. Мына y арқылы мен үш бұрыш сызайын. Сонда қалай болады? Мына былайынан үш бұрыш жасайтын болсам, бұл жерде біз көріп тұрғанымыз мынау тең бүйірі. Неге? Өйткені екеуі де бір-біріне тең болып тұр. Симметриялы деді, екеуі бір-біріне тең. Сондықтан тең бүйірлі болады. Ал тең бүйірлі үш бұрышта мына бір бұрышты табайық біз. Мына қызылмен белгілеп қойған бұрышты. Осы бұрыш пен мына бұрыш бір-біріне қандай болады? Тең болады. Сондықтан біз ол бұрышты табу үшін тең бүйірлі үш бұрыш болатын болса, 180 градустан біз азайтып тастаймыз нені? 130 градус. Сосын оны 2-ге міндетті түрде бөлуіміз керек екен. Дәл сондай екі бұрышқа екеуін азайтатын болсақ, 50-ге 2 бөлетін болсақ, ол бізде 25 градусқа тең. Жарайды, біз қызыл бұрышты таптық 25, ал енді x-ті қалай табамыз деген сұрақ туындайды. Ол үшін біз
мына жұлдыздың төрт сәулесінен біз бір-біріне қосатын болсақ, қандай фигура пайда болады? Мінекей былай қосатын болсақ, бізде шаршыны береді. Мынау тең, мынау тең, мынау тең, мына қабырғасы тең. Яғни әрбір бұрышы 90 градустан. Енді біз білеміз, онда мына бір қызылмен боялған бұрышын 180 градус болса, онда тура сондай сол жағында да бар, ол 180 25 градус. Мына бұрыш 25 градус, мына бұрышымыз бізде 25 градус. Сонда оған x қосқан кезде бұл мына шаршының бір бұрышы болып табылады. Ал шаршы ол бізде 90 градустан тұрады. Сондықтан біз ол x-ті табу үшін не істейміз? 90-нан азайтып тастаймыз 25 пен 25-ті. Яғни 50 градусты азайтып тастауымыз керек. Сонда бізде тең 40 градусқа тең болады. Бұрыш жауабы C.